Ерте пісіп жетілген Galaxy Samsung жаңа смартфонын таныстырмақшы. Ескертпестен смартфондар нарығынан кету, BlackBerry қызмет аясын өзгертуі мүмкін. Жалған iPhone, Қытайда жасандалма фондар құрастырған кезекті фабрика жабылды. Армысыздар, бұл Пронет бағдарламасының кезекті шығарылымы. Әдеттегіде жаңа технологиялар, концепттер мен гаджеттер жайлы. Хабарды канадалықтар компьютерлік қауіпсіздік нарығын игермекші деген ақпардан бастаймыз. BlackBerry-ге қатысты түрлі сыбыстар әлі күнге дейін айтылып келеді. Бұл жолы Bloomberg басылымы отқа май құя түсті. Яғни ақпарат агенттігінің тілшілері Канада компаниясы смартфондар нарығынан алшақтап барады дегенді жазып, қолданушылардың қызығушылығын тудырған мақала жариялады. Жақында ғана журналистер қауымына сұхбат берген BlackBerry-дің бас директоры компания жаңа смартфондар моделін қысқартады дегенді айтқан еді. Яғни осы күнге дейін қара білдірген жылына 4-5 жаңа смартфон ұсынып келген болса, енді BlackBerry қабырғасында бар жоғы 1-2 жаңа өнім құрастырылады. Осыны естіген Bloomberg басылымының тілшілері түймедей ақпарды түйдей қылып, компания смартфондар нарығынан кетпек деген ойды айтуда. Есесіне қара білдірген құрастырушылары табысы мол бағдарламалық қамту мен компьютерлік қауіпсіздік саласына бет бұрады делінген. Осыған дейін тіпті BlackBerry Android операциялық жүйесіне негізделген телефон шығаруы тиіс деген ақпарат болған еді. Бірақ бұл қадамның компанияны дағдарыстан алып шығуға қалайша септігін тигізетіндігі туралы айтылмады. Соған қарағанда шындыққа көз жеткізу үшін күтуге тура келеді. Ерте піскен Galaxy Note 5. Галактикалық брендпен шығарылып келе жатқан смартфондарының кезекті моделі күткен уақыттан бұрын таныстырылатындығын Samsung өкілдері растады. 13 тамыз күні өтетін шараға шақыртулар жіберіліп жатқан көрінеді. Бұған дейін Samsung-тың жаңа өнімі қыркүйек айында IFA көрмесінде таныстырылады деген ақпар бар еді. Енді бұл мерзім жақындай түсті. Шара Нью-Йорк қаласында өтеді. Ұйымдастырушылар тұсаукесер шарасын Galaxy Unpacked деп атаған. Бұл жан бойынша оңтүстік корейлік компания өкілдері Samsung Galaxy Note 5-тен басқа Galaxy S6 Edge Plus пен Galaxy S6 Mini-ді бұқара жұртшылықтың назарына ұсынады. Galaxy Note 5-тің техникалық мүмкіндігі айтарлықтай. GSM Arena таратқан мәліметке сенсек, жаңа құрылғы 4 GB жедел және 32 GB кірістірілген жадымен қамтылады. Процессоры қуатты. Бір кристалды Exynos 7422 платформасы орнатылуы тиіс. Дисплейдің пішіні 5.7 дюйм, сапасы Quad HD. Кімдегім тамыздың 13-не дейін Нью-Йорк қаласына жете алмай шараға үлгермесе, құрылғының таныстырылымын компанияның YouTube-тегі ресми каналынан онлайн қарай алады. Facebook беріп қамал тұрғызуда. Әлеуметтік желінің қолданушылары қызықты жайттармен бөлісуде. Олар өз парақшаларына YouTube-тегі сілтемесі көрсетілген бейнені жүктеу барысында ескертуге тап болған көрінеді. Желіде сол ескертулердің скриншоттары пайда болды. YouTube бетіндегі ролике апарар сілтеменің астында көкпен белгіленген жазу бар. Мұнда видеоны Facebook арқылы жүктеу қажеттігі көрсетілген, яғни ол ыңғайлы және көп лайк жинауға мүмкіндік беретінеді. Бұл Марк Цукерберг командасының Google-дың онлайн видео сервисін ығыстыруға жасалған кезекті әрекеті. Соңғы кезде Facebook қолданушылар мен жарнама берушілерді көтермелейтін болған. Бірақ ол үшін видеоны сол сайттың бетіне жүктеп, әлеуметтік желі ұсынған мүмкіндіктерді пайдалану керек. Келесі жаңалық iPhone иелерінің көзін ашуы тиіс. Алма телефондарының дені Қытайда жиналатынын бәріміз білеміз. Аталған елдің азаматтары еңбек қорлығымен қатар табыс табудың оңай жолдарын әбден меңгеріп алған. Соның бірі жасанды заттарды саудаға шығару. Американың құқық қорғаушылары қытайлық әріптестермен бірігіп жұмыс істеуде. Соңғылар осындай әріптестіктің нәтижесінде жалған iPhone құрастырумен айналысатын фабриканы анықтап, оны жапты. Белгілі болғаны, кәсіпорын бүгінгі күнге дейін 41 мың телефон шығарып үлгерген. Тіпті қолданыста болған айфондардың жабдықтарынан жиналған. Жалған айфон жинаушылар қолға түсті. Оңай олжа іздеген 9 адамға қатысты істер келіп жатыр. Ерлі зайыпты жұп бизнесті басқарғаны белгілі болды. Негізі Бейжіңнің солтүстік бөлігінде орналасқан фабрикада 100-ден адам жұмыс істеген. Бұл іс осымен аяқталмақ емес. Кейбір ақпар бойынша жасанды iPhone шығарумен айналысатын әлі 100-ден фабрика астыртын қызмет етіп келеді. Әзірге осы, Пронет бағдарламасының әрбір шығарылымын 24 кезе тарнасының сайтынан табасыз. Келесі жүздескенше онлайнда бір болайық.